Қостанай қаласының шығармашылық жүрегі, балалар шығармашылығы мектебі. Біз біргеміз. Бізбен бірге міндеттер орындалады. Бізде бейнелеумен айналысатын жанды қылқалам, артхаус үйірмелері бар. Бізде биге үйрететін Алтынай халықтық үлгілі би ансамблі, Индиго хореографиялық ансамблі, Жемчужинка және Интерден спорттық сәнді би үйірмелері әр тәрбиешіге қуанышты. Бізде ойнататын қобыз, домбыра үйірмелері, тоғызқұмалақ үстел ойыны, КВН мектеп лигасы мен Әзілстан жайдарман үйірмесі өнерлерімен тамсандырады. Бізде көркемдікке баулитын алтын ине тігін өнері, объектив фото шеберлігі, жас психолог үйірмелері барлықтарыңызды шақырады. Бізде болашақ спортшыларды дайындайтын Олимп цирк үйірмесі, вертикаль жарға өрмелеу үйірмесі, карате және жекпе-жек спорттық үйірмелері тек жеңіске жетелейді. Бізде әртістерді дайындайтын Овация, Ай Қарагөз, Душа және Айна театр үйірмелері сахнаның нағыз жұлдыздарын өсіруде. Бізде әнге балайтын Вива және Sky Music вокалдық үйірмелерінің әндері жан тебірентеді. Бізде нағыз патриоттарды тәрбиелейтін Құрылтай жастар этномәдени бірлестігі, Жас ұлан, Жас қыран бірлестіктері, дебаттық шеберлік үйірмесінің тәрбиеленушілері ел ертеңін алға жетелейді. 2020 жылдың талабы қашықтықтан оқыту балалар шығармашылығы мектебімен бірге жеңіл. Бәріміз бірге заманға сай өрге басамыз.